Қазығұрт ауданының шаруалары биыл егістік алқабынан еселі өнім алуда. Қара жерден неспесін жинап, қамбаны астықпен толтырғандардың бірі Қарабау ауылы. Бүгінде елді мекен шаруалары 6398 гектар жерден дәнді дақылдар жинап жатыр. Сондай-ақ экспортқа ұрық дайындау үстінде. Қазығұрт ауданына қарасты Қарабау ауылдық округінде жалпы 6000 гектардан астам егістік жерлер бар. 78 шаруа қожалығы, 7 өндірістік кооператив, 2 жеке серіктестік жұмысын жасауда. Ораққа сай ауылдық округте 24 комбайн тіркелген. Бүгінде шаруалар астық ору науқанына кірісіп, қара жерден несібесін алуда. Өткен жылмен салыстырғанда өткен жылы ауа райының қолайсыздығына және шаруашылықтардың өздерінің аз егуіне байланысты 17-ден түскен ауыл округ бойынша. Биыл әлі толық орылып біткен жоқ, 20-25 үстінен орташа өнім алып жатыр. Ораққа сай ауыл округ бойынша 24 комбайн бар, толық өзіміздің жерге игере алады. Ірісін престеп алып жатыр, майдасын шөмелейлерін алып кетіп жатыр. Халық мал азығын дайындауға толық мүмкіндік бар. Ауылдық округте ауыл шаруашылығы бағытындағы ірі мекеменің бірі Қарабау жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Аталған серіктестік шаруалары 2643 гектар жерді игеріп келеді. Оның 450 гектары мақсары, 288 гектарына көп жылдық жоңышқа егілген. Қарабаудың қамбасына бүгінде 1500 тоннадан астам астық жиылыпты. Жалпы шығаратынымыз бейін план бойынша 480 тонна шетке сатуымыз керек, стекловидный сорты, элита репродукциясы. Одан кейін басқа тағы бірінші репродукция бар. Биылғы жылы өкімет өзінің постановлениесін шығарып, субсидия жарияланған. Біз мысалы 130-тан сатсақ, субсидия 84 теңге беріледі элита тұқымына. Әзірге таңда урожайымыз 27-29 центнер отыр. Күзге қарай тағы белгілі болады, оратымыз көп. Өз жалпы жан гектарын айтып кеттім, 2323 деп күзіп келеді. Одан басқа 400 гектарды көктемге барып, памет 47 деген сортымыз бар. Жұмыстың бәрі қызып жатыр, 9 комбайн далада жұмыс істеп жатыр. Шаруалар астық орудың алғашқы науқанында, жоғарғы сұрыпты дәнді дақылдарды ору үстінде, қырманға келген астықты тазарту және ұрықты экспортқа әзірлеу жұмыстары да қарқынды. Өнім көлемі де өткен жылмен салыстырғанда арта түскен. Яғни, қазығұрттық шаруалар 25-28 центнерден өнім алуда. Жомарт Бегімбет, Нұрбек Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.